Diana ханым, кешірім сұрайым барлығынан, көрермендерден, редакция ұжымынан сізден кешірім сұрайым Диана ханым. Енді ішіміздегі эмоцияны көп көрсетіп қойдық деп ойлаймын. Енді ондай қайталанбайды. Қандай әңгіме болсын, өзіміз сыртта ешкімнің басқалардың көзінше емес, өзіміз сыртта сөйлесіп шешіп аламыз. Алмат. Иә, Диана ханым, кішігірім эмоцияға беріліп қойдық. Жалпы ер Шекспир бекспейді дейміз ғой, кішігірім айқай реніш болып қалды жаңа ар жақта. Ол нәрсе қайталанбайды, кешірім сұраймыз. Көрермендерден, сіздерден ай өтпеңіздер. Шешіп алдыңыздар деп ойлаймыз. Ал ортада Баян және Ернұр. Баянның айтуынша мен Ернұрды сынап алдым дейді. Егер менімен кездесуге шықпаса, онда маған деген сезімі өтірік. Соған кеше көзім жетті деп өз алдына кішігірім бір пранк алдау операциясын ұйымдастырды. Бірақ енді кеше оразаның бірінші күні болды деп есептеймін. Барлығымызға қиын болды. Енді үш күн өтсін, одан кейін өз-өзімізге келіп бір түк болмағандай емін еркін жүреріміз. Ал оған дейін кішкене осылай шаршап, шөлдеп деген сияқты, иә Ернұр? Иә, қайырлы күн Диана ханым. Енді келесі жаңа сөз тимей кетті. Оразаларыңыз қабыл болсын. Ділеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Отбасыларыңыз аман есен болсын. Жаңағы сынап алдым деп жатыр ғой енді. Негіз бір ондай бір қатты сынайтында кеше ештеңе болған жоқ. Телефонмен сөйлестік. Мен келейін деп айттым. Шаршап тұрмын деді. Менде де біраз жұмыстан кейін түннің бір уағында үйге қайтқан бір жағынан жақсы жағынан болды. Сөйтіп үйге қайттым. Енді вроде ұйықтайын деген бұл қыз. Бір қарасам тағы да сол баяғы TikTok желісі сол жерде отыр. Кіммен отыр? Өз қатысушылармен мұнда. Нұрсұлтан мен емес пе? Ол кім? Нұрсұлтан.